Полиция қызметкерлерінің айтуынша, көп жағдайда ата-ана назарынан тыс қалған бала қылмысқа барады. Оның алдын алу туралы білім беру ұйымдары басшыларының қатысуымен өткен жиында талқыланды. Педагогтарға балаларға отбасылық құндылықтар жайында жиі айтып отыру ұсынылды. Кездесудің себебі қылмыстың алдын алу, болдырмау және бірлесіп жұмыс істеу және профилактикалық жұмыс жүргізу мұғалімдермен және директорлармен біз өзіміздің тарапымыздан жұмыс жүргіземіз. Өткен жылы көп шаралар өткіздік, енді алдымызда жылы оқу жылында көп шаралар өткіземіз. Және балалардың тәртібі, және ювеналды полиция бөлімшесінің бақылауында. Облыс орталығында өткен жылы кәмелетке толмаған 19 бала қылмыс жасаған, 26 бала есепте тұр. Былтыр кәмелетке толмағандардың ісі жөнінде 27 материал қаралған. Дана Сәлімқызы, Гүлден Симбаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.